Черкестан сөйлейміз, күн яқшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз «Яшау ағынында» деп аталған радио беруімізді. Қараша Шеркеш Республикасынан әскершілердің яның осақлары, батырлердің хатынлары деген фотопроектке қосылғанлар. Бұл проект сөйлегі заманда Саулай Қырал бойынша таралтылады. Оның авторы Самара областынан әскер генералы Андрей Калатовниктің яның осағы Екатерина болғады. Сүйгін, татым, айел, ара дәмнің де бірінші дірегі. Сені сақлайтан білсең, әдемнің қолынан көп зат келеді. Бізім әскершілердің аналары, апте қарындасылары, ян қосақлары еңгуге өзлерінің икон қосымларын кіргістеділер, деді өзінің сөзінде социал бетінде Қараша Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов. Узған юмада Қараша Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов Москвада Россияның ислам үкіметлерімен айқасларды беркіту амаламаларда ортақшылық етті. Ол Россия ислам дүниясы деген іші күптің құлығы бойынша ұйғынланған еді. 2022 жылда бұл айқасулардың қатынасушылары болып 64 құрал Россияның 59 регионы белгіленгендер. Қараша Шеркеш Республика бұл күптің қатынасушысы кевінде құралдың алған елімен алдыға бармаға, Россияман ислам дүниясыман экономика, маданият, ілмі яқтан ар яқылай қаспаға әзір деп язады өзінің каналының бетінде Рашид Темрезов. Thank you.
Нугай тілді сақлаудың сұрауы сөйлігі заманда ең өткір сұраулардың бірісі болады. Бұл мәселеді шешу жолларын бізім коллегамыз, қалемдасымыз Дағыстаннан Эмир Отивалиев өзінші көреді. Туған тілді гереймен бірге үйренеміз деген анимациялық проекттің авторы Эмир Отивалиевті туған тілді ойып бару мәселесі көптен тынышсызландыратан еді. Зегенлі журналист бұл сұрауды балаларды туған тілге анимациялық кепте үйрету мен шешпеге ойланды. Сөйтіп яшауға бұл проект ендірілді. Оның басымырады орыс тілінде еге қолланатаған сөзлерді ноғай тіліне көшіріп, кішке сәбилерге үйрету болады. Саулай бірге курста 11 көрсету әзірленген. Анимациялық проекті социалық сетілерді яйылдыруға қаратылған. Оның манесі балалардың есін өзіне қарату болады. Яңларда сосы проекті Дағыстанның Ноғай районының орталығында балаларға көрсеттілер. Балалар оны икон қызықсынумен қарадылар. Неге десен, бұл формат сәбилердің есілерін көпке дейін өзіне тартып тұрады. Ясқараушылар яңы сөздердің манесін туған тілде естілер. Саулай бірге сосы үйрену курсында 140 сөздер келтірілгенлер. Әдебиет тілден басқа бұл проекте Аштархан ноғайлардың диалектінде де сөздер кіргенлер. Қарағаш әм юрт диалектілері сөйлегі заманда бек сирек боладылар, ама оларда да бауырдасылар сөйлейділер. Тілдің сұрауы өкінішке сөйлегі заманда өткір болып тұрады. Сонан себеп сосындай проектілердің яшауға ендірілуін яшау өзі талаплайды. Сөйлегі заманда біз өзіміздің туған ноғай тілімізді тыс қыралардың тілдерін үйренгендей болып үйренмеге амалсызбыз, деді Аштархан ноғайлардың ямағатшы әрекетшісі тарихшы Рамиль Ишмухамбетов. Сосы проекті оның авторы егіт ноғай ясымыз Эмир Отивалиев аз санлы халқларға деп бағыслаған. Оның айтуына көре, сөйлегі заманда аз санлы халқлар олардың тілдері мен мәдениетлері үйкен демеуде керексінеділер. Соның үшінде проектке ноғай тілден басқа лак мен сахур тілдерін курслары да кіргенлер. Бірлік Россия партиясының майданында Россия Федерациясында яшаушыларды құлықпен әжетсілеу сұраулар тергелділер. Амаламада партиядың менің іс жолым бірлік Россияма бірге деген партия программасының таралтуының қалыбында озды. Оның бас есабы адамдарға құлыққа орнасумен ярдамласу болады. Төңірек столда қыралдағы әлекзамыңа келесілі түрленістер бойынша яшаушыларға ярдам ету, кеңес беру болды. Амалама бойынша бары келесілі ой тоқтасыларды алындылар.
Озган Юмада, Караша Черкеш Республикасының башысы Рашид Темрезов, республикалық правительствасының вице-премьері Евгений Поляков пан сиологыз озғарды. Оның барысында айырым ес бізім республикадан аскершілік операциясында қатынасқан аскершілерді емолардың айеллеріне демеу ету сұрауларына артығырағы сәтілінді. Евгений Поляков республикалық штабта аскершілерге қосымша алат иверуді көзілеу тергеу бөлігін баршылайды. Ол өтлеттіған құлықларын барысымын Рашид Темрезовты таныстырды. Тез арада бар затта еңгі үшін деген марафон арқалы елған юклерді еверу құлығы соңына келегі ағында да айтты. We'll be right back.
Бали, олдаслар, сонымам бізім бүгінгі беруіміз соңына келді. Яқшылықтан қалыңыз.